тәуелсіздікті нығайтуымыз керек, бекемдеуіміз керек. Сол үшін қандай алдын алу жұмыстар болатын болса, барлығын мемлекет тарапынан жасалады. Осындай бір жұмыстардың бірі де осы дін саласы екендігі белгілі. Елімізді рухани тұрғыдан байыту үшін, сонымен қатар рухани құндылықтарымызға ешқандай залал келмеу үшін біз бұл дінтану сараптамасын жүргізуге міндеттіміз. Адамдарды рухани тұрғыдан сақтандыру үшін былай айтқанда діни сөзге. Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңы бар. Сол заңда арнайы бап қарастырылған дінтану сараптамасына деген. Осы 2020 жылдың өзінде теріс қорытындалған діни әдебиеттердің пайыздық көрсеткіші 4-6% ғана болды. Әлеуметтік желілердің ішінде 1700-ден аса әлеуметтік желі парақшасына біз теріс қорытынды бердік. Ол әлеуметтік желілердің барлығын біз ақпарат комитетіне жолдаймыз, олар бұғаттау шараларымен айналысады. YouTube, мысалы Facebook, Instagram парақшаларын бұғаттау өте қиын. Штаб-пәтерлері шетелде болғандықтан, олар ол нәрсені орнамайды. Бір әрпін өзгертеді, қайттан шығара береді, сол аудиторияны қайттан жинап ала салады. Құзырлы органдардың адамдары бар, ескерту жасайтын болса, оларға бір қастандық жасап жатқан сияқты болып көрінеді, олар қарсы алмайды. Бірақ кейін жауапкершілікке тартылған кезде басқардан тиген таяқты сол кезде ғана түсінетін жастар да бар. Надандық деп айтамыз ба, сауатсыздық деп айтамыз ба, көрсоқырлық деп айтамыз ба, бұған енді әртүрлі ат қоюға да болады. Бірақ адам өзінің санасын ашу керек сияқты. Тек қана бір нәрсемен ғана шектеліп қалмай, оқу керек, іздену керек, білу керек.